Мехір мұхаббат, сағыныш, сезім жүрегіңді өртейді. Ол тілсіз, көрінбес. Бірақ оның күші дүнияны тербетеді. Сен оған мүдәшсің. Дұрыс, кейде оны айыплаймыз, кейде жақлаймыз. Дегенмен, ешбіріміз ұзақласа алмаймыз. Егер аз ғана жырақласып қалсақ, оны кітаплардан, кинолардан, ертеклерден ізлейміз. Өзімізді бас қаһармандарға айландырып, сол кітаппенен бірге өмір сүреміз. Кітап сенің арзуларыңның әммесін орынлайды. Өзің қалеген тәрізде өмір сүресің. Ашық аспан, жап-жасыл далаңақ, таза хауа, сен еркін құссаң, қалегеніңше паруаз етесің. Қанатларымыз өзімізге бойсынбайды. Ізге қайтқың келмес сірә. Жасарасаң, жаңаланасаң, арзулар һәм тойғыларды жалғыз бір инсан менен байлап тұрушы сезім. Бұл мұхаббат. Мұхаббат еш қашан қартаймайды. Ықтимал, кірпік төгіліп, шаш ағаруы мүмкін. Қолларымыз қабарып, жасымыз біраз жерге баруы мүмкін. Лекін жүрек қартаймайды. Ол еле нәресте, әмме нәрседен үміт етеді. Ыңғалап жұбаныш ізлейді. Ғарылықпенен күреседі. Ол өлмейді. Теориялерде мәңгі жасайды. Мысли кітаплардағы қаһармандардай, кітап тозып жоқ болып кетсе де, аппақ, тап-таза бетлерін шыжбайлаған сенің қаһарманларың сезім, мұхаббат өмір сүре береді. Мысли ашық аспан кібі.